Жамбыл облысында ел қазынасының қаржысына салынған емхана жыл өтпей жатып жарамсыз күйде. Тендерден ұтқан компания құрылыс жұмысын жарты жолда қалдырып кеткен. Соның салдарынан Мерке ауданы Қостаған ауылындағы амбулатория науқастарды толық қуатында қабылдай алмай отыр. Сырты сәнді көрінген бұл ғимараттың бүтін жерінен бүлінгені көп. Бір жыл өтпей жатып құрылыс жұмыстарының шикілігі шыға бастаған. Төбеден су сорғаласа, есік алдында тас төсеніштері тасталқаны шыққан. Жылу жүйесі дұрыс жүргізілмегендіктен қыста науқастарды қабылдау мүмкін болмапты. Сорақысы сол, дәрігерлер емге су таппай дал. Ақжеленділер осындай олқылықтарды көре тұра нысанды қабылдап алғандарға аң-таң. Тендерден ұтқан компания тамағын жеп, табағын теуіп кетті деген дәрігерлер. Мұнда жағдайдың жоқтығын айтады. Капельницаға дневной стационарға жатқан елдің бәрі қатып, ойбай мына жер суық, муық деп постоянно жалып айтып жүрді. Бізге айтады оның бәрін. Ол біз айтып, біздің қолымызда не бар? Оны газ кірмегеніне біз виноват емеспіз. Су жоғына біз виноват емеспіз. Бізге кір-кір деп кіргіздірді. Кірдік. Міне, недоделанный неге? Басқа емес, ауыз судың ауруханада болмауы жұрттың наразылығын тудырып отыр. Бірақ бұған биліктегілер бас ауыртпайтын сыңайлы. Болмаса, құрылыс жүріп жатқанда орын алған кемшіліктерді облыс аудан әкімдеріне жұрт талай ескертіпті. Смета бойынша бұған кәдімгі башына су қазып орнатып керек еді. Су жоқ, сусыз қандай тазалық? Мұны талай жиналыста мен айтып жүрмін. Облыстың әкіміне де шықтым бұл жөнінен, ауданның әкіміне де шықтым. Ну, облыстың әкімі су қазып беріңдер деген әлі жоқ. Тіршілік нәрінен тарыққан медицина мекемесінде тазалық жұмыстарын жүргізу мүмкін емес. Әр екпеден соң қол шаюға су брандаларынан тамшы тамбайды. Ал тендерді өткізген мамандар бар кінәратқа техникалық шартты дұрыс бермеген аудан әкімдігі айыпты дейді. Құрылыс мерзімі қыс айларында жүргізілді. Кемшіліктер, аздаған кемшіліктер болды. Орнына қалпына оның 3 жылдық кепілдемесі бар. Өйткені қыс қатты болды да сол жылы. Анау сыртқа плитканың бір-екі жері түсіп қалғандар болған. Бұл мәселе бойынша облыс әкімі 23 сәуірде ауданды аралаған кезінде хаттамалық тапсырмамен аудан әкіміне 9-шы пункт, 4-шы пункта Қостаған ауылының дәрігер амбулатория пунктін сумен қамтамасыз етсін деген тапсырмасы бар еді. Өңір басшысы Кәрім Көкірекбаев бұл берекетсіздікке байланысты бірнеше мәрте аудан әкіміне тапсырма берген. Бірақ облыс әкімінің әмірі ауданға әлі жетпей тұр. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбылдан.